Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев елбасы тапсырмасымен Қытайға ресми сапармен барды. Үкімет басшысы Бейжіңде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен кездесті. Ол президенттің жылы лебізімен 2019 жылы Қазақстанға ресми сапармен келіп қайту туралы шақыруын жеткізді. Қытай төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевқа ыстық ықыласын білдіріп, мемлекетаралық қарым-қатынастардың жоғары деңгейін атап өтті. Си Цзиньпин президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен Қазақстанның үлкен жетістіктерге қол жеткізгендігін айтты. Қытай біздің елдің зайырлы жолмен жүруге ұмтылуын қолдайды. Сондай-ақ төраға бір белдеу, бір жол бастамасына 5 жыл болған және бағдарлама идеясы 2013 жылы 7 қыркүйекте Астанада Назарбаев университеті алаңында жарияланғандығын еске салып, оны Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге ұсынылған бастама деп санайтындығын білдірді.